أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين پیغمبر صلى الله عليه وسلم بل حديث بلايديت Алла субханаһу ва тағала бұл кітаппен бір қауымның дәрежесін көтерсе, ал екінші бірінің дәрежесін түсіреді дейді. Бұл хадисте пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллам кітап деп жатқаны бұл Құран-ы Кәрим. Егер де адам баласы Құранға амал етіп, оны барынша махаббатпен оқып, тәжвидпен оқып, және Құрандағы нәрсеге амал ететін болса, Алла субханаһу ва тағала ол пенденің екі өмірде деңгейін көтеріп қояды екен. Барсамызға белгілі хадисте келеді. Қияметте Құран оқитын адамға Алла тағала айтады екен. Оқы және көтеріл. Мына осы фәни өмірде қалай оқитын болсаң, солай оқы. Сенің ең соңғы аятың сенің дәрежең деп айтады екен. Қараңыздар. Бұл Құран адам баласының деңгейін көтереді. Ал кейбір адамдардың дәрежесін түсіреді екен. Ол не? Құран көңіл бөлмейтіндер. Және Құранның аяттарына амал етпейтіндер екен ағайындар. Сол үшін адам әр қашанда Құранмен жақсы қарым-қатынаста болу керек. Құранның хақсын беру керек. Ғұламаларымыз айтады. Егер сен Алла тағаланың құзырында деңгейің қандай екендігін білгің келсе, сен Құранға қайт дейді. Сен Құран жақсы көресің ба? Күніне қанша бет Құран оқисың? Және де сол Құранда айтылып жатқан Алла тағаланың әмірлеріне сен қаншалықты амалдасап жатсың? Алла тағала қайтарған нәрселерден қаншалықты тыйылып жатсың? Сен Құранға қара, Алланың құзырындағы дәрежеңді білесің дейді ағайындар. Сол үшін құрметті жамағат, әрине біз Құран жақсы көруіміз керек. Құран Алланың сөзі. Және де екі өмірде біздің дәрежемізді көтеретін нәрсе ағайындар бұл Құран екен. Алла тағала баршамызға осы Құранды махаббатпен оқуды және оған амал етуді баршамызға, ұрпақтарымызға да нәсіп етсін. Алла баршамызға екі өмірдің жақсылығын берсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.